Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен Судакрем туралы ең керемет, ең тиімді, пайдалы ақпаратпен бөліскім келіп отыр. Менімен бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Судакремнің кішкене ғана тарихына үңілетін болсақ, 1931 жылдан бастап Ирландия елінде шығарыла бастады. Компания Тева әлі күнге дейін қолданыста, еуропалық, сапасы өте жоғары өнімнің бірі деп айтсақ болады. Судакрем дегеніміз не және судакремді не үшін қолданамыз, қайдан аламыз? Судакрем бұл кез келген дәріханалардан сатып ала аласыз. Бұны не үшін қолданады? Жас аналарға кеңес: Судакрем балаңыздың терісін тезірек тыныштандырады және қорғайды. Яғни бұл дегеніміз, күнделікті балаңыздың жөргегін ауыстырған сайын бұл Судакремді жағып отырсаңыз, міндетті түрде әр ауыстырған сайын емес, мүмкін екі, мүмкін үш рет қана жағып қоясыз, әсері тез сіңеді, тез тыныштандырады және терісін қорғайды. Және тағы да айта кететінім, Судакремнің екі түрі болады: бұл 125 граммдық және 60 граммдық. Мына жерде тұрған 10 граммдық бұл фармацевтерге берілген сыйлық ретінде, яғни для пробы, сатылмайтын, сатылымда жоқ түрі. Міндетті түрде осы екеуін сіздер кез келген дәріханалардан таба аласыздар. Судакремнің құрамында мырыш оксиді және ланолин бар. Ал иісіне келетін болсақ, өте жағымды иісі өзіне тән, ақ түсті, жаққан жерге бірден 5 минуттың ішінде әсер ететін қасиеті бар деп айтсам болады. Осындай жұмсақ, жылтыратып қолданған кезде балаңыздың терісіне жағып қоясыз, сосын жуып тастасаңыз да болады немесе әр жөргекті ауыстырған сайын қолдансаңыз да болады. Осылай өзіңіздің сөмкеңізге салып, өзіңізбен алып жүрсеңіз де болады. Судакремнің басқа да пайдалы жағын айтатын болсам, тек қана балаңызға емес, кейін балаңызда қызылша сондай шығатын болса, тағы да осы Судакремді қолдансаңыз болады. Немесе тіліп алған кезде, немесе күйген кезде осы Судакрем сізге ең бір көмекші крем деп айтсақ, қате айтпаймыз. Осындай жараларда, сырып алған немесе тіліп алған жараларда немесе аллергический реакцияларда тезірек осы Судакремді жағып жіберсеңіз, жағып бір 5 минутқа қалдырсаңыз, сіздің теріңіздің тітіркенгіштігі басылып, қызарғаны басылып, тыныштандырады теріңізді. Безеу бөртпесі болғанда да қолдануыңызға болады, себебі мырыш оксиді ол теріні бактерияларға қарсы қорғайды, ал ланолин ол теріңізді тыныштандыратын қасиеттігі бар. Сол үшін бұл кремнің ешқандай химиялық қоспасыз және бояғыштарсыз қосылған құрамында ең жоғары сапалы крем деп айтсақ, қателеспейміз. Судакремді ашқаннан кейін сіз 12 ай қолдана аласыз, яғни бір жыл жарамдылық мерзімі. Мен сіздерге түсінікті және пайдалы ақпарат бердім деп ойлаймын. Егер сіздерге барлығы түсінікті әрі қызықты болған жағдайда, менің каналыма жазылып, лайк батырмасын басып, комментарийға тағы сізді не қызықтырады, соны жаза кетіңіздер. Мен міндетті түрде ответ қайтарамын, жауап қайтарамын және сіздердің өтініштеріңіз бойынша осындай пайдалы ақпарат түсіруге дайынмын.